тиктокта маған біреу осылай жазыпты, жиіркенішті аузыңда не тұр деген, және осыған қатысты бір видео жолдау жазайын деп едім. Мені осы кісінің жазған сөзі ренжітпеді, себебі менің тісімде тұрған ал резинкелер, ол осы ортодонтиялық емдеудің бір бөлігі. Ортодонтия деген ол осы тістің түзілуін, осы брекетпен қатысты емдеу. Мен брекет тағып жүргеніме шамамен 2 жылдан асты, уже 2,5-ға кетіп бара жатыр, және мен өмірімде осы брекет киген екінші жолым, осымен. Және осылай тістерді жылжыту үшін арнайы резинкелер таққызады. Және бұл видеоның мен үшін маңыздылығы, мен басында видео түсіргенде осы резинкелерімді шешіп тастайтын. Себебі бір жағынан іштен ұялу деген болды. Мысалы, көрермендерім көрсе не болады. Екіншіден, бір өзіме ойлап тапқан себебім болған, бұлай сөйлеу ыңғайлы деп, бірақ негізінде айырмашылығы жоқ. Бірақ маңыздысы өзім үшін де, және менің көрермендеріме айтатыным, егер сіздерді біреу осылай кемсітсе, ұялтырса, жиіркенішті көрсетпейші деп, ешқашанда ұялмаңыз. Біріншіден, бұл сіздің денсаулығыңыз, ол табиғи нәрсе. Өз денсаулығыңды күткеннен ештеңе жоқ. Ол ең керемет нәрсе, ең үлкен құндылық. Мынандай бір ой бар ғой, ақылды. Сен денсаулығыңмен мәселе туындамайынша сенде 1000 проблема бар. Бірақ денсаулығыңмен мәселе болғанда сенде бірақ қана проблема. Сол үшін денсаулығыңызды күтіңіз. Екіншіден, ешқашанда ұялмаңыз. Мынандай тағы бір нәрсе бар. Егер сенің түр әлпетіңде, немесе мынандай тісіңде бір қызық нәрсе болса, көрермендер оны көбірек қарайды, осындай сияқты хейтерлер бір коммент қалдырады, сол видео көбірек қаралым жинайды. Сол себепті, мен ойладым, ұялмай қойын, тісіме де жақсы, видеоға да пайдалы. Сіз де, көрермендерім, ешқашанда ұялмаңыз, өз денсаулығыңызды күтуге.